Президент сайлауына Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы атынан қатысатын Нұрлан Әуесбаев Ақтөбе қаласының тұрғындарымен кездесті. Шалғайдағы ауылдың жұртымен жүздескен кандидат мемлекеттік басқару жүйесін реформалауды ұсынды. Бестамақ ауылына ат басын бұрған үміткер бұқараға сайлау алды бағдарламасын егжей-тегжейлі түсіндірді. Жалпыұлттық социал-демократиялық партияның өкілдері парламенттік президенттік республиканы құруды көздейтінін жеткізді. Үміткердің пікірінше, күшті парламент жартылай бір мандаттық округтардан сайланған депутаттардан құралуы керек. Бұл қадам сыбайлас жемқорлыққа тосқауыл болады, дейді ол. Кездесуден кейін Нұрлан Әуесбаев Есет батырдың кесенесіне барып Құран бағыштады. Осы жиналысқа 80 шақты ауыл азаматтары қатысты, сайлаушылар қатысты. Нұрлан Сатыбалдыұлы өзінің үміткер ретінде өзінің сайлау алды бағдарламасымен сайлаушылармен таныстырды. Жалпы енді кездесу өз деңгейінде өтті.